Қайырлы күн, қадірлі көрермен. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Қазақстан еңбек сіңірген әртісі, белгілі әнші, продюсер Майра Ілиясова. Қош келдіңіз, Майра апай. Рахмет, ханым, рахмет. Майра апай, қазақ эстрадасы бір өз жолына түсіп, дамып келе жатыр. Жиі жаңа жұлдыздар пайда болады, саннан сапа деген нәрсе болады. Қашан біздің әншілер халықаралық деңгейге жетеді? Мысалы, жаңағы Ресейдің Пугачевасы, Өзбектің Ялласы үнемі бізде жүреді. Жалпы, мен өзім музыка саласында болғандықтан, бірінші мектепке барамыз, 11 класс. Одан кейін, сонымен қатар, музыкалық мектепке барып, арнайы білім аламыз. Оның кейін музыкалық училищеге түсесің, сосын консерваторияға түсесің. Соның кейін барып, жұмысқа келгеннен кейін, аяғын апыл-тапыл басқан бала сияқты, тірлігіңді жасай бастайсың. Ал енді қазір мен мысалы, неге бізде Россия мен Европа мен салыстырғанға мен өз басым қарсымын. Өйткені олардың эстрадасының дәуірімен, Европаның дәуірімен біздің жаңа ғана міне биыл 20 жыл деп атырмыз, Астанамыз 15 жыл деп атырмыз. Сол аралықта бірдеңе жасай қою, солардың деңгейіне жете қою ол мүмкін емес. Оны біз мойындауымыз керек. Ал енді жалпы біздің қазақ эстрадасына келетін болсақ, осыдан 10 жыл шамасындағыға қарағанда салыстырмалы түрде, Құдайға шүкір деп айтар едім. Сана күні болсын, басқа да мемлекеттік мерекелерге жаңағы шетелден әншілер алдыртады. Үлкен гонорарға. Соған жалпы көз арасын солай. Ол болды ғой, мысалы, ол басымыздан өтті, өзімізде көрдік. Бізде үнемі сондай айтылады, айтылған жерде қалады. Соған бір шынында да тек қана біздің қарағалық емес, тек журналистер емес, белді-белді мәдениет қайраткерлері. Басқа да сала жоқ, біздің депутаттарымыз үнемі бәріне басшылық болып отыра бермей, бір уақыт біздің өнерге байланысты. Сондай деңгейде, мәдениет министрлігінің деңгейінде шешілетін нәрсе. Бірақ сол енді біраз айтылғаннан кейін мен ойлаймын, биыл бір аздаған болса да қорытынды шыққан сияқты. Өйткені былтырғыға қарағанда биыл сол шетелден келетін жұлдыздар өте аз шақырылды. Осы Ресейдің деңгейінде ғана бірде екілі әншілер келді. Бұл сіздердің көңілдеріңізге тие ма? Бұл әрине тиеді, әрине тиеді. Мен өз басым оған мүлде қарсымын деп айта алмаймын. Енді біздің қазақ эстрадасының белді әншілерін араластырып, оның кейін барып, жаңа бірде екілі қонақ шақыруға мен жалпы қарсы емеспін. Бірақ біздің жастарымызды дұрыс тәрбиелеу үшін, жастарымызға дұрыс бағыт-бағдар беру үшін дәстүрлі әндерді көбірек үйрету керек жастарға. Ал енді өкінішке орай сол жағы бізде жарнама жағы өте аз. Мысалы, Асылбек Еңсеп күй тартып шыққан кезде қандай керемет болды. Жастардың бәрі соның күйін тыңдады. Өйткені ол бір өзінің заманауи ағыммен бір әдемі жастардың көңілінен айтындай бір бағытпен келді. Әйелдердің зейнет жасы 63-ке дейін көтеру мәселесі қоғамда қызу талқыланды. Енді ақыры талқылана келе 2018 жылдан бастап кезең-кезеңге бөліп өту деген шешім қабылданды. Осыған қатысты сіздің пікіріңіз қандай? Бұл біздің мен өз басым өзімнің жеке менің пікірім бар. Мен ешкімге қосылмаймын. Бізге мысалы қандай көп деген журналистер телефон шалды, сұрады. Мысалы, егер ондай жағдайға келіп, ондай үлкен мемлекеттің алдында, мемлекет қайраткерлерінің алдында елбасымыздан басып, сондай бір сұрақ келіп, сондай жағдайға келіп, осылай жасау керек деген жағдайға жетсек, ол жоғар жақта осы экономиканы басқарып отырған, басқа жағындағы мен әнші болғандықтан түсінбейтінде кезуім болуы мүмкін, ол мәселе қойылса, ол жерде отырған адамдар ақылсыз адамдар емес. Қаланың әйелдеріне көп жеңілдік жасалған. Мен сондықтан қаланың әйелдеріне 63 жасты беруге болады, ауылдағы оның ішінде көп балалы әйелдерімізге, ауыр жұмыс істеп жүрген аналарымызға мен өз басым 63 жасқа дейін жүріп пенсия берудің өз басым қарсымын. Бұл менің жеке өзім пікірім. Сондықтан жаңағы пенсияға шыққан кезде осының бәрін ескеру керек. Енді қараңыз, бізде балетте, мысалы, 40-қа толар толмаста пенсияға шығарады. Сол сияқты әскери адамдар. Ал енді олардың бәрін жаңағы бесіне қалай 63 жасқа дейін ұстауға болады. Кейбіреулер жаңағы денсаулығына өте зиянды жерде жұмыс істейді. Ол шақты болады. Ол соның кейін жаңағы көп жерлер бар, соларға жеңілдік жасалу керек. Сіз гастрольмен ел үшін көп аралайсыз. Жалпы сіздің көрермендеріңіз, тыңдаушыларыңыз қарапайым қазақ халық. Солардың жай күйі қандай?
Жалпы, шынын айтсам, концертке келіп отырғанда, мен концерт барысында, мен тек қана ән айтып кетіп қалмаймын, мен кездесу сияқты ұйымдастырам. Арасында өзім сұрақ қоям, арасында ол кісілер сұрақ қояды. Еркін отырамыз, бірден айтам концерт басталарда, бір-екі сағат жақсылап демалып отырайық. Сонан кейін сұрақ қойғыларыңыз десе қойыңыздар деп. Сонда таяққа сүйенген киімді жұпыны адамдар келіп жатады, жағдай жақсылар да келіп жатады, бәрі көрініп тұрады. Сол кезде мен халықтың көңіл күйінен бір қанағат тәубешілікті көрім. Бәрі керемет деп айта алмаймын, бар бізде ауыршылықтар. Мен өзім Семейге барғанда, мысалы, жүрегім ауырады. Семей орталық болып тұрған кездегі жағдай, қазіргі жағдай, сәл-пәл үйлердің ескіруі, құрылыстың азаюы, жұмыс беру жағының азаюы, мысалы, бұрынғыға қарағанда. Майра апай, сіздің саяси қоғамдық өмірге пікіріңіз қандай? Маған бір ұнамайтын нәрсе, бізде екіге бөлінеді оппозиция, сосын үкімет. Оппозицияның сөзін тыңдап отырсаң, тек қана үкіметті жамандайды. Олардың сөзіне қарағанда бізде елімізде ешқандай бір жақсылық жасалмай жатқан сияқты бір осы бір тыңдап отырсаң адам өзі жаным түршігеді. Екінші жақ кейде артық дәріптеп мақтап жатады. Кейде жаңа кемшілікті көрместен кемшілік бар. Бәрімізде де бар. Бір болады ғой бізде жағымпаздар, бір тіпті асыра сілтеп мақтап атады, бір чекадан басын дәріптеп атады. Мен өз басым ондайды ұнатпаймын. Майра апай, уақыт бөліп біздің сұрағымызға жауап бергеніңізге көп-көп рахмет. Ашық әңгімеңізге тағы да біздің алғысымыз. Жақсы, рахмет.